Ұлы Отан соғысының алғашқы жылдары Батыс Қазақстан облысының экономикасы да қалыптасқан жағдайға бейімделіп қайта құрылды. Зауыттар мен фабрикалар әскерге қажетті өнімдер шығара бастады. Облысқа жау басып қалу қаупі төнген Мәскеу, Ленинград, Киев және тағы басқа қалалардан 14 кәсіпорын мен 47 мыңнан астам адам көшіп келді. Солардың бірі 1941 жылдың қыркүйек айында қоршаудағы Ленинград қаласынан нөмірі 231 зауыт деген құпия атаумен Орал қаласына көшірілген қазіргі Зенит зауыты. 1941 жылының 42 айында жау әскерлерінің Ленинградты қоршап алуына байланысты Ворошилов атындағы номер 231 зауыт Орал қаласына көшірілді. Адамдармен 194 бірлік жабдық тиелген 35 вагоннан тұратын алғашқы эшелон Орал қаласына 10 қыркүйек күні келіп жетті. Бұл Ворошилов атындағы зауыттан келген алғашқы және жалғыз эшелон болатын. Шамамен осы уақытта Ленинградтан құрал жабдықтармен бірге двигатель және компрессор зауыттарының жұмысшылары мен мамандары да келіп түсті. Тап келесі күні 1941 жылдың 11 қыркүйегінде партияның облыстық комитеті мен Орал облысы атқару комитеті 231 зауыт орналастыру туралы бірлескен шешім қабылдады. Завод, конечно, сделал очень много. Бастапқыда Ворошилов атындағы зауыт бір-бірінен алшақ тұрған екі алаңда. Қала ішінде қазіргі зауыт аумағындағы автобасқарманың гаражы мен шеберханаларында және қаладан 12 шақырым қашықтықтағы Чапаев атындағы бөгеудегі кеме жөндейтін шеберханаларда орналастырылды. Зауыт лезде іске қосылды. Өткені өнімді тезірек шығарып майданға жөнелту қажет болды. Негізінен көшірілген кәсіпорындардың білікті мамандары еңбек етті, бірақ жұмыс қолы жеткіліксіз болды. Жұмысшыларды жинау басталды. 1941-42 жылдары зауытқа оралдықтар негізінен әйелдер мен көбіне 15 жасқа толмаған мектеп оқушылары қабылданды. Себебі еңбекке жарамды ер адамдардың көбі майданға кеткен болатын. 12-15 жасар өрендер алғашқы күнінақ ересектермен қатар еңбекке араласты, ал бір айдан кейін станокта өз бетінше жұмыс істей бастады. Қарыстай ғана бойы бар жас балалар станокта еркін жұмыс істеу үшін арнайы ағаш әшікте жасалды. Қалада жұмысшы кадрлардың жетіспеушілігіне байланысты зауытшаннан кәсіптік училище ашылып, онда қала мектептерінің 8-9 сынып оқушылары жұмысшы мамандықтары бойынша оқытылды. Зауыт ұжымының тәулігіне 12-17 сағат бойғы жанкешті еңбегінің арқасында 1941 жылдың 8 қазанында майданға алғашқы қару-жарақ партиясы жөнелтілді. Нашей продукции было много потоплено. 41 жылы майданға сұранып, әскери комиссариатқа бардым. Жасым 15-те болғандықтан майдан қалмады. Жауға қарсы күрескін келсе, зауытқа жұмысқа бар деді. Англия арқылы Мурманск жеріне десанттардың арнайы жасағын алып келе жатқан жау кемесі біздің зауытта жасалған торпедамен талқандалды. 9000-нан астам жау әскері мінген кеме тып-типыл жойылды. Көп замай зауыт ұжымына жеделхат келіп жетті. Онда жауды жеңуге қосқан зор үлесіміз үшін алғыс айтылған. Людмила Шварцбурт зауытқа алғаш рет 1942 жылы 15 жасында келді. Отбасындағы 3 балады зауытта жұмыс істеді. Олар алдымен снарядтарға қажетті материалдарды кесу үйренсе, кейін күрделі тапсырмаларды орындауға көшті. Зауыт әскери режимде жұмыс жасағандықтан жұмысқа кешігуге немесе ерте кетуге, тіпті станоктан алыстауға болмайтын. Жұмысшыларға екеселенген паёк берілді. Паёкте соғыс кезінде өте сирек дайындалатын ыстық сорпада болатын. Малдың керісіне қайнатылғандықтан қылшық қалқып жүретін. Бірақ кейін қоршаудағы Ленинградтан келген адамдардың ауыр халін көргенде, біздің жағдайымыздың көшілігер екенін түсінді. Боялась включать станок. 1942 жылдың соңында зауытқа қоршауда болған Ленинградтан мамандар келді. Цехтың есігі ашылып, Петр Атаян бастаған бірнеше адам кіріп келді. Олардың аштық пен суықтан сарғайып, ісінген түрін көргенім әлі есімде. Бұл менің блокадада болғандарды алғаш көруім еді. Бұл сұхбаттар зұлмат жылдардың куәгерлерінен көз тірісінде жазылып алынған. Қазір қос ардагерде өмірден өтті. Жалпы соғыс жылдары зауыт радио арқылы басқарылатын миналарды, торпедоларды, кеме сорғыларын, авиациялық снарядтарды, оқ дәрілерді, жалпы алғанда қару-жарақтың 16 түрін шығарды. Әсіресе жаудың 100-ге жуық кемесін талқандаған зәкірлі минаның жөні бөлек. Оралдық зауытта құрастырылған торпеда неміс фашистерінің әйгілі Вильгельм Гуслов атты алып лайнерінің бүйірін тесіп, су түбіне аттандырды. Іс жүзінде жаудың әрбір 20-шы кемесі оралдық зауытта жасалған миналармен талқандалды. Зауыт майданға тек қарумен және ақша ғана көмектесіп қойған жоқ. 68 зауыт жұмысшысы майданда опат болды. Бүгінде Зенит зауыты тек елімізде ғана емес, алыс жақын шет мемлекеттерде танымал. Әскери мақсатта құрылған зауыт өнімдерінің қазір бейбіт мақсатта қолданылуының өзі зор бақыт. Жеңісті жақындатқан аға ұрпақтың жанкешті еңбегін батыс қазақстандықтар ешқашан ұмытпайды. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.